Қордай сияқты аграрлы ауданда ауыл шаруашылығы техникаларына деген қызығушылық әрдайым жоғары. Әсіресе жалғыз өзі бірнеше жұмысты еңсеріп, шаруа тірлігін тындырып отыратын техника қашанда сұранысқа ие. Осы орайда қордайлық шаруалар отандық өнім саналатын Каскеоти зауытының техникаларымен танысуға мүмкіндік алды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Жиында ашқан аудан әкімінің орынбасары Жұлдызбек Бақаев аудан үшін техника паркын жаңарту өндіріс көлемін арттыруға үлкен сеп болатынын атап өтіп, мемлекеттік қолдау турасында сөз етіп, жиналған қауымға алғысын жеткізді. Сөз алғандар қатарында Қордай ауданы ауыл шаруашылығы бөлімі басшысы Ғалымжан Оспанов, Қалдыбай тегі шаруа қожалығының басшысы Гауһарбек Мамбеталиев және Каскеоти жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдері болды. Каскеоти техникасын лизингке алуға болады. Осы сіздердің көзбен көріп, қолмен ұстап айдап көруді бүгін Каскеоти компаниясының өкілдері келіп отыр. Қалай бұл техниканы қолға алуға болады, сіздерге түсіндіріп өтеді өздерінің сөздерінде қазір. Жиын барысында жиналған қауымға серіктестіктің үш техникасы таныстырылды. 4 цилиндрлі DF-404 модельді, 40 аттың күші бар шағын трактор үй маңымен жылыжайларда жұмыс істеуге әбден қолайлы. Үш нүктелі тіркеу тетігі рулі гидравликалық болып келетін әмбебап трактор шағын шаруаның нағыз көмекшісі. Ал DF-904 модельді үлкен тракторға аудан шаруалары үлкен қызығушылық танытты. Наргиза Төреқұл, Әлімжан Ақпаев, 77 News.